6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Сақ даласына жау шапты. Солақ ет, Сақ патшасы Тарғытай баласына қасиетті алтын кілтті аманат етті де, өзі ұлы даланы жау қолына бермеу үшін соғысқа аттанды. Жан-жақтан тұтқиылдан келген жау әскері амалын тауып қалаға кірді. Олардың алдынан алтын бала шығып, әкеден қалған аманатты қорғамақ ет. Десе де, қолынан келер емес. Білектегі күші жетпегенін ұққан баланың ендігі мақсаты Алтын кілтті қорғау ет. Әке аманатын орындау үшін алтын бала жанын төгуге де дайын болды. Ол құдіретті алтын кілтті балбалтасқа аманат етіп, жау қолына түсті. Арада жылдар өтіп, алтын кілттің ендігі қорғаушысы балбалтасқа келді. Ол күлтегін ет. Сақтар мекендеген ұлы даланың бойын бүгінде ашыналар, яғни көне түркілер мекен етті. Шығыс түркі даласының дана патшасы Елтеміс қаған, елдіктің куәсі болған қасиетті алтын кілтті қарашығындай сақтап, ерекше қорғаштады. Кейіннен бұл далаға Елтемістің екі ұлының есімі мәшһүр болды. Ол күлтегін мен білге еді. Елтеміс қаған қаза болған соң, таққа Елтемістің інісі бүгін отырды. Сол күннен бастап, түркі даласының аспанына бұлт үйіріліп, күні қараң бола бастады. Оған үлкен себеп бар еді. Бүгін қаған болу үшін мыңдаған әскер бар, табғаштарға тізе бүкті. Ал табғаштардың басты мақсаты – Әрі көздегені түркілерді бостандығынан айырып, жерін жаулап алу еді. Сол үшін де табғаштар бүгіннен алтын кілтті алып алды. Ойында арам пиғылы бар, бүгіннің де ішке бүккені бар еді. Табғаш халқының ұлы патшайымы, бір ғана өтінішім бар еді. Ал айт. Елтеміс қаған шаң жуытпаған қасиетті алтын кілтті. Өзіңізге тарту етем. Бірақ... Елтеміс қағанның қос тұяғы тірі болса, Тағым тұрақсыз болмақ. Олардың көзін құрту керекті. Қара ниетті бүгін қос батырға бәле үйіртпекке жыламсырап, қапияда алтын кілттен айырылып қалдым деп өтірік айтты. Мұны естіген күлтегін мен білгенің ашуға булығып, әкесінен қалған қасиетті алтын кілтті қайтаруға Сауыт саймандарын асынып жолға аттанды. Десе де, олар жау қолына бара жатқанын білмеген еді.
Елтеміз қағанның қос қанаты бүгіннің айтағымен табғаштардың қолына түсіп, тұтқын қалынды. Табғаштар түркі оғландарының күшін сынамаққа, оларды түрлі жыртқыштарға қарсы қойып, кейіннен қарқ күліп, көңіл көтермек болды. Десе де, күлтегім мен білге, олардың бұл мазақтарына жол бермей, алдына келген жыртқышты сылатып отырды. Күлтегім мен білге алдынан шыққан жолбарысты сұлатып түсірді. Оны көрген табғаштар ерекше таңырқай түсті. Осылайша күн алдына күн өтіп, жылдар да өтіп жатты. Елтемістің қосылы табғаштардың тұтқынында жүріп ер жетті. Десе де, тұтқыннан босатылар емес.